Туған жеріміздің, туған еліміздің әрбір таңы арайлы шуақты, болашағы жарқын болғай деген тілекпен біз Таң Шолпанды ары қарай жалғастырамыз. Студиямызға келесі құрметті мейманымыз келіп жайғасты. Таныс болыңыздар, сәнгер Жанат Алтаева ханым. Қош келдіңіз. Қош келдім. Жанат ханым, мінекей жаз аяқталуға жақын қалды, алда күз мезгілі келе жатыр. Өзіңіздей кәсіби сәнгерден сұрап білсек деп отырмыз, алдағы күз мезгілінде қандай киім үлгілері сәнді болып есептеледі? Биылғы сезонда дейміз ғой, күзгі сезонда дизайнерлеріміз жаңағыдай мирового значения дейміз ғой, жаңағы әлемдік маңызы бар дизайнерлеріміздің ұсынатын үлгісі ол, мысалы, минимализм дейді, формалары, жаңағыдай бейнелері неғұрлым аз қарапайым болса, соғұрлым сәнді болып көрінеді. Бірақ ең маңыздысы ол үлгінің басқа жағынан үлгіні көрсетуге болады. Мысалы, түсімен, жаңағыдай аксессуарлармен сәндеуге болады. Түсіне қатысты мынандай түс сәнде болады деп айтып жатады сәнгерлер. Түс жағын айтатын болсақ, мысалы, биылғы күзгі ұсыныс ол қызыл, ең басты түс қызыл. Сосын жаңағы аквамарин дейміз, жаңағыдай морская цвет бар, морской волны, су түсі. Сосын ақ пен қара түс ол әрдайым трендте болады. Сосын биылғы күзде жаңа көк жасыл түстер өте. Түсінікті. Жанат ханым, әңгіме барысында айтып өттіңіз, әлемдік маңыз бар, яғни дизайнерлер дедіңіз. Жалпы сән үлгілерін қалыптастыратын кімдер, сол әлемдік маңыз бар дизайнерлер ме, әлде жай ғана талғамы жоғары жандар ма? Талғамы жоғары жандар шешеді ол нәтижені. Әлемдік дизайнерлер ұсыныс береді. Талғамы жоғары дизайнерлеріміз бар, жаңағы сәнгерлеріміз бар. Одан қалса халық өзі қай үлгіні қалайды, сол үлгіні таңдап, соған қарай біз өзіміз сән үлгісін қорытынсын шығарға болады. Жалпы сән дегеніміз бұл не? Мода қуу ма, әлде қарапайым болса да жарасымды киіне білу ме? Ең маңыздысы киімнің жарасымды болғаны. Өйткені мода ауса береді. Моданы қуалап жете алмаймыз ешқашан. Өйткені үлгілер көп, түрлі-түрлі дизайнерлер көп болған сайын үлгілер де көп. Жаңа вкусах не спорят дейді ғой, әр адамның өзінің талғамға талас жоқ. Сол үшін ең маңыздысы жеке адамға, тұлғаға, ол маңыздысы өзінің стилі болса біріншіден, екіншіден жарасымды киіне білсе, үшіншіден кішкене трендке байланысты, сән үлгілеріне түсін таңдауы кішкене енді сезонға байланысты болады. Яғни қарапайым болса да, аса қатты қымбат болмаса да жарасымды сәнді киіне білу. Әрине, ең маңыздысы жарасымды болғаны. Адам көркі шүберек дейміз ғой, сол үшін бірінші өзінің түрін жақсы көрсететін жарасымды киім болса. Жанат ханым, енді бүгін студиямызға бірнеше бөкебайды алып келген екенсіз. Шарық деп айтамыз, бөкебай деп айтылып жатады. Оны байлаудың бірнеше үлгісін көрсетем деп сіз бізге уәде берген едіңіз. Енді сол сөзіңізде тұрсаңыз, уәдеңізді орындасаңыз, қай шарфпен не көрсетесіз? Қалай байлаймыз? Біріншіден кішкене бұл жерде жаңағыдай выбор дейді ғой, выбор онша жоқ. Өйткені бұл өзім жанымда болған заттар. Өйткені мен жаңағыдай проездім болғаннан кейін өзіңіздерде жолаушылап жүргеннен кейін өзім жанымда болған затты ғана алдым. Сондықтан бар нәрседен көрсетеміз енді. Мысалы, бұл орамал ғой деймін. Бұл орамал, иә. Бұл орамал түсі осылай келген, айта кетейін, қазіргі трендте принт үлкен маңыз беріледі. Принт деген сүреті өте жаңағыдай этникалық сүрет болсын, былай жануарлардың несі болсын, жаңағыдай имитациясы болсын. Қолдана білеміз. Мына жібек орамалы, ол әрдайым
трендте болатын. Сәнде болады. Сәнде болатын, иә. Ешқашан өзінің несін, сапасын және де несін жоғалтпайтын мата. Сонымен қыздарға бұл орамалды бір ерекше етіп байлаудың үлгісін көрсетесіз ғой. Енді ерекше етіп... Біздің жүргізуші қыздарымыз өкінішке қарай қазір еңбек демалысында жүр. Олар осы бағдарламаны жүргізіп отырған болса, енді сіздің... өзіңізбен емен жарқын әңгіме өріп береді. Дегенмен мысал... көрермендерге ұсынсаңыз. Көрермендерге мысалы мындай орамалды қазір түрлі түрлі қылып орайды ғой. Мысалы былай орап келіп, мысалы сізге көрсетейін бе, өзіме көрсетейін бе? Өзіңізге көрсеткеніңіз дұрыс ау, қыздарға арналған дүние ғой. Мысалы айналдырып айналдырып келеді. Және бірнеше рет орап алуға болады. Бұның байлау әдісі де әртүрлі келеді. Мысалы қалаған адам алдына байласа болады, қалаған адам жанына байлап. Әрине, бұл жерде енді көлемі үлкен болғаннан кейін біз бірнеше рет орап қойдық. Алда күз мезгілі болғаннан кейін бұл әрі сән, әрі жылу береді дейсіз. Әрине, әрі мысалы офиста отыратын адам болса, ыстық болмайтын орамал десек. Ал енді ерлерге не ұсынасыз? Ерлерге мысалы мынау унисекс дейді ғой, жаңағыдай ерлерге де қыздарға да жараса беретін орамал десек болады. Қыздар мысалы... Бұны маған орап көрсетесіз? Сізге иә, орап көрсетемін деген ойым бар еді. Мысалы қыздар да байлайтын бір несі бар, үлгісі бар, былай байлауға болады, жаңа арафатка ретінде. Мысалы мына араб халқы тағады, былай келіп тақса да болады. Мысалы мынау өзі жаңағы кисточкалар дейміз ғой, мына нелері кішкене сән беретіндей өстіп. Жалпы былай далада жүру керек пе, әлде ғимараттың ішінде де осылай жүре беруге бола ма? Жоқ, ол әрине өзіңіздің киім үлгіңізге байланысты. Есе мысалы сіз жаңағы кэжуал стилінде болсаңыз, мысалы футболка там джинсымен болсаңыз, әрине офиста да ғимараттың ішінде де жүруге болады. Мәселен таңшолпан бағдарламасын жүргізгенде осылай осындай шарф тағып отыруға болатын шығар? Әрине болады. Жақсы, бұныңызды ескереміз. Әрине, біріншіден өзіңізге сән жарасымды үлгі киім киіп отыруыңыз керек, екіншіден түсі өте сай болу керек. Жалғастырсақ ары қарай. Жалғастыратын болсақ, мысалы тура осы орамалды біз басқаша орайсыз. Басқаша ғып орауға болады. Мәселен, былай кәдімгі шарф ретінде алып келіп. Бұл жерде ең маңыздысы мынау декоративный жаңағы элементтерін қолдануымыз. Ну енді қарапайымдау сияқты біріншісіне қарағанда. Бұл қарапайымдау, бірақ бұл жерде ең несі кішкене қысқалау болып тұр. Енді мысалы таңдайтын болсаңыз жаңағыдай элементтерін кішкене ұзындау қылып былайырақ келіп түссе болады. Жақсы. Пальтоның ішінен киетін болсаңыз, әрине кәдімгі қарапайымды. Жақсы, түсінікті Жанат ханым. Енді үшінші орамалға көшсек, онымен сіз не көрсетесіз? Енді бұл үшінші орамал кішкене орамал деп те айтуға болмайды. Бұл парео негізі. Парео дегеніміз ол, иә. Бермейміз кейін. Парео дегеніміз ол біз жаңағыдай шомылатын кезде пляжда қолданатын үлкен орамал. Тіпті мына көйлек сияқты ғой. Көйлек сияқты, әрине. Бұл универсалды өте қазіргі таңда жаңағы универсальный зат өте актуальны дейміз ғой, әмбебап, иә. Әмбебаптың бұның бірінші несі, енді кішкене может сай емес шығар енді жаңа аксессуар ретінде, бірақ бұны пляжда мысалы былай парео ретінде қолдануға болады. Салынандай вариант бар. Енді дәл осылай. Кеудені де жабуға болады. Дәл осылай киініп жүрген қыз келіншектерді жағажайда кездестіретініміз анық. Мысалы кішкене үлкендеу болса, бұны орап-орап былай мойынға байлап, мынаққа белдік қадаса көшеде киіп жүре беруге болады. Әрине, көшеде киюге де болады. Мысалы ол әрине жаңағыдай кішкене әркімнің талғамына, қиялына байланысты дүние ғой. Солай киюге болады. Жалпы осыдан біраз уақыт бұрын Жанат ханым біздің әріптесіміз Ирина Тен осы көйлектерге қатысты біраз пайдалы кеңесті көрермен назарына ұсынып, бір көйлектен бес түрлі көйлек қалай жасауға болатынын көрсеткен еді. Сондықтан да мына қарапайым заттардан ғана көп дүние жасауға болатынын аңғарып отырмыз. Әрине, ол адамның фантазиясына, қиялына байланысты. Қолдан келсе, әрине, көп нәрсе жасауға болады. Yeah, Жанат ханым, сіз осыған дейін талай рет өзіңіздің көрмелеріңізді өткіздіңіз, яғни киімдеріңіздің топтамасын жұртшылыққа ұсындыңыз. Осындай ерекше үлгідегі дизайндағы киімдеріңіз көпшілікке ұсынылып жатыр, ол анық енді, бірақ бағасы қандай? Қарапайым ғана табысы бар жандар үшін қол жетімді ме? Әрине, қазіргі таңда мен жаду сән үйіне жұмыс жасаудамын. Ол сән үйінің бірінші девизі әрине қарапайым халық үшін, қазақ
халық үшін ұлттық арнада кішкене, ұлттық нағыштарымен. Сондықтан өте бағасы қол жетімді. Бәрекелді, бұл жақсы екен. Уақытыңызды бөліп, Таңғы Шолпанға келіп, сұхбат бергеніңізге рахмет. Пайдалы кеңесті де ұсындыңыз, көрермендерді ескерт деген ойдамыз. Құрметті ағайын, біздің студиямызда қонақта болған сәнгер Жанат Алтаева ханым.